16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Еліміздің солтүстік батысындағы Қостанай өңіріне жасаған арнайы сапарымызда біз 6 мешітте түсірілім жасаған болатынбыз. Жалпы алғанда облыс бойынша 34 мешіт бар. Олардың арасында патшалық Ресей дәуірінен бері бұзылмай сақталған бір ғана мешіт болса, қалған құлшылық үйлерінің барлығы да тәуелсіз Қазақстанда бой көтерді. Бұл аймақта аудан орталықтары мен ірі ауылдарда бірінен соң бірі зәулім мешіттер тұрғызылып жатыр. Ал шаһарда жұмыс істеп тұрған 2 мешіт бар. Бұл бағдарламамызда біз Қостанай қалалық мешітін өздеріңізге таныстырмақпыз. Енді мына осы Жайлаубай мешіті ашылғаннан бері осы өте біз қуаныштымыз. Осы жақын жерде тұрамыз, сол жаяу келеміз, осы жұма сайын намаздан қалмаймыз. Осы мешіт ашылғалы өте қуаныштымыз. Бір енді қазір осы еліміздің 25 жыл егеменде алғалы мына жастарымызда дін жолына ыңғайланып, мешітімізге қазір жиналып көп жастар жиналады. Соған мына үлкен кісі біз өте қуанамыз. Келешек ұрпақтарымыз иман жүзі болып, сол осы аталарының жолын барғай жалғастырады деп солай үміттенеміз. Мешітіміздің ерекше бір атап өтетін жағдаяты бұл көне архитектура мен қазіргі заманның осы ерекшеліктер нышандары қосыла отырып, осы халық тұтынуға Алланың үйі мешіт, қалалық мешіт салынып берілген. Бұл мешітке сондай ең бастысы көнелік пен қазіргі заманауи әсемді нақыштар енген, келген қонақтарымыз соны әрдайым атап өтеді, өздерінің көрген білген біздерге рахмет айтады. Мешіт имамы. Қостанай қалалық мешітінің бас имамы Шохан Ғазизұлы. Оның Қостанай өңірінде имамдық еткеніне 30 жылға таяған. Білімді де білікті маман дін жолын сол кездегі Торғай ауданынан бастаған. Ширек ғасыр ішінде Шохан имам осы өлкедегі бірнеше мешітте қызмет етті. Ал қазір осы Қостанай қалалық мешітін басқарып отыр. Мұнда келгелі бері ол ондаған ірі жобалардың жасалуына мұрындық бола білді. Мешіт тек қана имамның қызметімен тұрмайды. Көпшілікпен бітеді. Сол үшін Аллаға шүкір, білімді, білікті, сауатты, Алматыдағы Нұр Мұбарак университетін бітірген қалды Қазақстанның рухани астанасы атанған Түркістан қаласындағы Қожа Ахмет Ясауи атамыздың университетінің дінтану факультетін қалды Алматыдағы ұлттық университеттің магистратурасын бітірген азаматтар, әйгілі көне бүкіл әлемге атымен заты сәйкесті Әл-Азхар университетінде Махат институтын бітірген білікті де білімді наиб имамдар қызмет жасайды. Мешіт тарихы. Мешітті төлеген Ғалымжанұлы есімді кәсіпкер өз қаражатына тұрғызған. Сонау тоғырау заманында құрылыс мекемесін ашқан ол тек Қазақстанда емес, көршілес Ресей жерінде де өз ісін жүйеге қоя білді. Ірі құрылыстармен айналса жүріп, қайырымдылық ісіне де мән берген де. Сол жақсылықтарының бірі меншігіндегі жер телімін Алла үйіне де барнаған. Мынау осы тұрған жеріміз қазіргі. Сосын мынау арттағы поликлиника, бұл 500 орындық поликлиника. Облысқа салып бердік, біз салып бердік оны. Бұның бәрі жер менікі болатын. Мынау поликлиника 5 этажды уже салынып дайын тұрған. Бұл енді ішкі сарайы ғана бітіру ғана қалған тұғын. Бұны біз үлкен торговый центр саламыз дегенбіз. Сосын мешітті салатын болғаннан кейін мен жерден орынды. Жер өзімдікі болған, осы жердің бәрін біздің өзіміздің компанияның. Содан кейін біз ол ананы торговый центр істемейтін болдық. Ол мешіттің қасында торговый центр болмасын, базар болып кетеді анау мынау деп. Сосын өзіміз шешім қабылдадық та, мен осында ол кезде Кулагин, осында облыстың әкімі, соған барып айттым, міне давай мынау. Олар ол кезде поликлиникаға жер іздеп жүрді.
Сосын барып айттым, мен мына поликлиникаға сендердің мына зданиені берейін, құрылысты мен жасайын, жерді бесплатно берейін сендерге. Вот оның орнына мен зато мен жерде өзім, өз ақшама мешіт саламын. Ол поликлиника қабылдасаңдар, мен онда мешіт саламын. Сол коллаген ақылдасы өзінің замдары менен. Сосын да келісті, облысқа поликлиника саласындар, мынаны мешіт қыламыз. Жайлаубаевтар ағайынды 5 кісі. Бәрі де жеке кәсіпкерлер. Олардың төртеуі көп жылдардан бері құрылыс ісімен айналысады. Мешіт тұрғызу жайында олар осыдан 10 жыл бұрын ойлана бастапты. Құлшылық үйінің құрылысы басталып, негізгі қаңқасы салынып біткен кезде қаржы жетіспеушілігі салдарынан қарқыны бәсеңдеп, шамалы қаңтарылып қалды. Басында астындағы 300 орындық кафе бар. Сол кафені жоспарлаған жоқ болдық. Біз ойладық, жай хозпостройка болсын, ішінде там заттар, жай өздерінің заттарын сақтайды. Артынан өзі заман өзгергеннен кейін қарап тұрмын, мешіттерді қарап жүрмін. Сосын ойладым, бұлар өзімен өзі күнелте алмайды деп, содан кейін Сашаға айттым, давай сол күні этажда кафе қылайық. Әдемі кафе қылайық, қара. Неше адам сыйдырамыз? Ол айтты, 300 адамдан артық сыймайды. 4-ші жылға кетті, бұл мешіттің қызмет жасап жатқанына, оның бір ғана қуантатыны 1-ші жылдан бастап, басқа мешіттердің бәрі суға, жылуға, басқа жағдайға берешек боп шығады жылда. Бұлар 1-ші жылдан бастап өзін өзі, мынау кафе бар, стоянка бар, басқа сонымен ақтап, қазір мен өзін өзі асырап отыр. Бір адамға ешкім берешек емес, мен сыртына біліп жүремін, қалай жағдайларым деп. Вот сол мені қуантатын сол жағдай. Мешіт сәулеті. Қостанай қалалық мешіті Сергей Батурин есімді жобалаушы маманның сызбасы негізінде тұрғызылды. Үш қабаттан тұратын мешіт қаланың қақ ортасына орналасқан. Төңірегінде қалалық емхана және өзге де маңызды мекемелер жұмыс істеп тұр. Қаланың осы аймағында бұл мешіт ең көрікті ғимараттардың бірі деп танылған. Кейбір жағдайларда үлгере алмай да қалды, шынын айту керек. Тез-тездің астына салды, айтпесе бұл ең аз деген 5-6 айлық жұмыс бар еді. Бірақ көз жүре түзелетіп, сол ақырындап-ақырындап келтірді ретке. Аллаға шүкір, мешіттің жамағаты көп, келіп жатыр. Келушілердің саны жастардың көбінесе жастар келіп жатыр. Біз сияқты үлкен кісілер енді. Аллаға шүкір келіп жатыр, бәрі көбінесе жастар, шалдар келетін болса, тағы бір мешітке сыймай кетер еді. Бірақ солар өкінішке орай келе алмай жүр. Мешіттің толықтай бітуіне 6 жыл уақыт кеткен. Үш қабатты мешіт тұрғызу әрине жеке кәсіпкерге оңайға соққан жоқ. Арзан әрі берік болуын басты назарда ұстаған. Осы мақсатта мешіттің бүкіл қаңқасы темірден жасалуы қатаң түрде қадағаланыпты. Оған бірнеше вагон темір кетті. Вообще бүкіл каркасы темірден жасалған. Білдіңіз бе? Сондықтан біз бұл мешітке қорықпаймыз. Бұл Құдай қаласа, бәрі жақсы болса, бұл 1000 жыл тұруға тиіс. Білдіңіз бе? Оның каркасы сайлы. Сосын бұның күмбезін, үлкен күмбез, мынау үлкен күмбезді вообще любой мешіт салған кезде, мен бір мешіт салған жоқпын, оның күмбезі қиын болады екен. Сосын біз бәлгі айттық, ойбай 12 метрлік күмбез керек. Представляешь, ол қала қиын деп. Мен сосын ақын-ақын нетіп, сосын Россияға шықтым, Москвада бұрын мен Москвада істегенмін, ертеде құрылысты бастағанда. Сол жігіттерге шығып едім, сосын айттық, бізде Россияда бір-ақ жер бар куполдар жасайтын. Ресейдің күмбездер жасайтын мекемесінен мамандар келіп, құрылыс барысымен танысады. Мамандармен келісе келе күмбезді құйылмалы түрде сол жақтан жасап алып келген. 16 бөлікке бөлінген құйылмалы күмбез құлшылық үйлерінің ішінде алғаш рет осы мешітте қолданылыпты. Жалпы айтқанда мешіттің жұмысы өте алға басып, сонда көркейіп жақсы болды. Енді біздің арман тілектеріміз көп қой. Осы мешітке жалғастыра бір медресе деген сияқты. Сосын әлгі мүртхана, гараж, тағы басқа шаруашылық жетпейтін, қазір көріп отырсыздар, мына мен шәкірттер, ай сайын шәкірт, екі айда бір шәкірт өткіздің өзі бірталай болды. Солардың өзі анау неғылған неде қыстырылып жататын жерлері жоқ, класстары жоқ деген сияқты.
соған жағдай жасатын жағдай болса деп біз бір рет әкімдерге де барды, қалалық, облыстық әкімдердің алдынан өттік. Бір тілімдей 20 сотық жер алсаңдар, басқасын ұйымдастырамыз деп төлеген әніміз айтып еді, сол қолға тимей тұр. Әлде де болады деген үмітіміз үзілген жоқ. Мешіттегі дәрістер. Сауат ашуға келетін болсақ, енді طالب العلم فريضه على كل مسلمين وكل مسلمات деп пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтқанындай барлық мұсылман келуші жамағаттарды біз ілім алуға шақырып, олардың жұмыстан тыс уақыттарында студенттерді қалды жаңағы кешкі мезгілдерге өздеріне ыңғайлы уақыттарына белгілеп, сауаттарын ашып, жаңағы алған ілімімізден беруге тырысудамыз. Аллаға шүкір жүзеге асып жатыр. Және уағыз насихаттарымызда жаңағы тапсырмаға сай келген, бекітілген жаңағы бесін намазының алдында айтылатын хадистердің тақырыбы және ақшам құптан намаздарының аралығында айтылатын уағыз насихаттардың тақырыбы төңірегінде насихатымыз жүргізілуде. Мешіттің үстіңгі қабатында дәрісхана орналасқан. Мұнда келіп тәлім алып жүрген шәкірттердің саны күн өткен сайын өсіп келеді. Түркия Республикасы Диянет басқармасымен өзара ынтымақтастық аясында бас мешітке арнайы түрік ұстаз келген. Шәкірттердің бір бөлігі үйлерінен қатынап оқыса, енді бір бөлігі осында қона жатып дәріс алады. Осында тәлім алып жүрген Абай Дүйсенбайұлы қысқа мерзім ішінде Құран Кәрімнің бірнеше сүресін жаттап үлгерген. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисі бар. Ер адам мен әйел адамға білім алу фарыз. Ешқандай дінде жоқ ол білім алу деген. Тек қана біздің ислам дінінде, хақ дінде ғана бар. Және де Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бір хадисі бар. Білім алу ол тал бесіктен көр бесікке дейін дейді. Әрбір мұсылман адамға ол фарыз. Алланың разылығы үшін мына жерде жасы да, кәрі де алыстан жақыннан келіп білім алып жатыр. Көбінесінде ақида, фиқ және осы тәжвид ережелерін өтеміз осында. Таңертең ұстаз сағат 10-дан 12-ге дейін, түстен кейін сағат 3-тен 5-ке дейін білім аламыз. Ұстаздар күнде ауысып отырады. Таңертең фиқ болса, түстен кейін тәжвид ережелерін немесе ақида үйренеміз. Мешіт несімен көрікті? Ең әуелі мешіт намазхан жамағатымен көрікті. Сол үшін біздің осы қалалық мешіт 2014 жылы ашылғаннан бастап, Құдайға шүкір деп айтуға болады, мешітіміздің жамағатының келуі өте мол деп мақтанышпен әрдайым қуаныш тұтамыз. Оның ішінде жамағаттың келуі былай тұрсын, сол жамағатты сауаттандыру біздің алғы қойған мақсатымыз болып саналады. Әрдайым осы жамағатымыз білімді болу үшін біз мынау жұмыс істейтін кісілерге ақшам намазынан кейін құптан намазының екі ортасында сауат ашу курстарын ашқан болатынбыз. Өзінің адал несібесін теріп жүрген мұсылман бауырларымыздың жұмысынан тыс уақытта келіп мешітте білім алуы Құран аятынан, пайғамбарымыздың хадисінен исламның құндылығын үйреніп білуі біздер үшін үлкен жетістік, үлкен бақыт, үлкен қуаныш. Қазіргі кезде Қостанай қаласындағы 3-ші, яғни көне мешітте күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Алла қаласа, өзге де ірі ауылдардан да құлшылық орталықтары тұрғызылмақ екен. 16 ауданнан құралған ірі облысқа 34 мешіт деген әрине аздық етеді. Және құлшылық орындарының тапшылығы қазірдің өзінде білініп жүр. Әрине, бәрі бірден бола қоймасы анық. Жаратушы иемізден иман ахуалымызды нығайта түсуін сұраймыз. Алла бізді жүректері мешітке байланған пенделерінің қатарынан етсін деп тілейміз.